Бауыржан Момышұлының балалық шағын баяндаған, өскен, тәрбие алған ортасын суреттеген өмірбаяндық шығармасы «Ұшқан ұя» мемуарлық романы оның жазушылық шеберлігін танытқан алғашқы шығармасы. «Ұшқан ұя» романындағы уақыт кезеңі кеңес өкіметі қалыптасуының алғашқы жылдары. Шығармаға автордың балалық шағы арқау болған, өзінің ес біле бастаған кезінен мектеп табалдырығын аттағанға дейінгі өмірі әңгімеленетін романда күллі дүние автордың өзіне ғана тән көркемдікпен суреттеліп, бала Бауыржанның қабылдауы сезім түйсік арқылы өтеді. Қалың халық ортасында, қарапайым отбасында туып өскен, жастай шешеден айырылған, әжесінің қолында тәрбиеленген Бауыржанның алдымен тұлға ретінде қалыптасу үшін әсер еткен басты фактор өзінің түлеп ұшқан ұясы. Сондықтан да жазушы өз отбасын әр қырынан танытуда көркем шеберлік танытқан. «Ұшқан ұядағы» жылы сезімді образ Бауыржанның әжесі қыз тумастың бейнесі. Айнала ортаның, аш өмірдің, қатал тағдырдың, азабының бәрін бастан кешіп төтеп бере білген саялы қыз тумас әже, қазақ халық даналығын, салт дәстүрлерін бойында сақтаған, достық пен бірліктің, адамгершілік пен отбасының қадірін ұғынған және соны ұрпақтарына, әсіресе сүйікті немересінің жүрегіне бала кезінен бастап еге білген ел анасы. Одан басқа Бауыржанның әкесі Момыш, немере ағасы Момынқұл, әпкелері Үбиян, Әлимандар да өзіндік бейнелерімен айрықша дараланады. Бұл шығарманы тек ғұмырбаяндық роман деп емес, қазақ халқының этнографиялық шығармасы деп атауға да толық негіз бар. Романда қазақ ауылының көрінісі, салт дәстүрі, өмірлік ұстанымдары, дүниеге көзқарасы байыпты да терең бейнеленеді. Сондай-ақ автор қазақтардың өміріндегі үлкен бетбұрыстың басталуын, атап айтқанда егіншілікке, отырықшылыққа бірте-бірте көшуді суреттейді. Жазушы нақты материал арқылы қарапайым еңбек адамдарының қарым-қатынастарында туған түрлі ұлт өкілдерінің достығын көрсетеді. Жалпы көрген, куә болған, есте қалған оқиғалар арқылы сол тұстағы әлеуметтік кезеңді, қоғамдық өмірді суреттеу автордың шығарманы жазудағы басты міндеті болғандығын аңғару қиын емес.